Соғыстың зардабын адам ғана емес, айналадағы қоршаған орта, жер, су, аң-құста тартады. Майдан өткен жерлерді бейне жазбадан қарасаңыз, ағаштардың сүреңсіз екен. Олардың діңгектері мен бұталары жарақаттанғанын, от шарпығанын көресіз. Онда жерден қашқан аң-құстарда жуық арада қайтып жолай қоймайды. Иттерге де қиын. Ит оттан, жарылыстан, оқтың даусынан қорқатын жануар болғандықтан, соғыс өткен қалалар мен поселкілерде басын бұғып, құйрығын басып, үрейленіп жүреді. Ал енді соғыс жағдайындағы үлкен қалаларда хайуанаттар бағы болады емес пе? Міне ең қиналатын ондағы аң-құстар. Олар қамауда, босатып жібере алмайды. Қаланы бомбалағанда аң-құстар қиямет қайымды бастан кешкеннен бетер күйде болады. Бәрі психикалық жарақат алады. Ал бомба туралап келіп түскен жағдайда не өледі, не жараланады. Әрі соғыс кезінде оларға тамақ пен су жеткізудің қиындығы тағы бар. Армысыздар ағайын, бұл анығын айтсақ бағдарламасы. Соғыс жағдайында хайуанаттар бағын түгел эвакуациялау мүмкін емес деп жатады. Ол үшін басқа тыныш қаладан хайуанаттар бағын салуға тура келеді. Кей жағдайда аң-құстарды өзге қалалардағы хайуанаттар бақтарына таратады. Соның өзінде бәрін алып кету мүмкін болмаса керек. Жарылыстардан қорқып қалған аң-құстарға тыныштандыратын дәрі ішкізеді. Ресей Украина қалаларын дүркін-дүркін ракетамен бомбалады. Әлі де бомбалауға тырысуда. Украинада 5-6 хайуанаттар бағы бар екен. Аң-құстардың әкетілмегендері орындарында, ал бомба түсіп, жан тәсілім еткен аңдар аз емес. Мысалы, соғыстың басында Харковтегі хайуанаттар бағы атқыланған екен. Жарылған бомбалардан екі бұғының сүйегі шашылып қалған. Жарылыс кезінде темір торлар аударылып, қалаға қашқан аңдар болыпты. Соңынан оларды қуалап жүріп ұстаған. Қалада ерсілі-қарсылы маймылдар жүрген. Ондай кезде қалада жарақат алған иттер көбейіп кететін көрінеді. Иелерінің өздері бас сауғалап кетіп, иттеріне қарауға шамасы келмесе керек. Харковтың хайуанаттар бағында соғыс басталғалы бері жарылыстан 10 шақты аң өлді. Ішінде түйе құс, маймыл, леопардтар бар. Жарылыс кездерінде хайуанаттар бағының 6 қызметкері қаза болды. Киевтің хайуанаттар бағындағы аң-құстар Польшаның хайуанаттар бақтарына көшіріліпті. Бірінші кезекте жолбарыс, арыстан, маймыл, гиена, аю сияқты жыртқыштардың жартысына жуығын алып кеткен. Жылқылар мен түлкілерді табиғатқа қоя берген. Аң-құстар түгел әкетілмеген, ал әкетілгеннен босаған орындарға көшеде иесіз қаңғып қалған үй жануарларын жайғастырған. Тағы бір қиындығы, Украинадағы электр және жылу көздері қыс бойы атқыланып жатты. Суықта адамдармен бірге хайуандар да тоңды. Украинадағы хайуанаттар бақтары істеп тұр. Оларға көбіне жарақат алған сарбаздарды апарып, тегін тамашалатады. Украина тұрғындары хайуанаттар бақтарына қол ұшын беріп, ақшалай не заттай көмек ұзатуда. Аң-құстарға көмек жинайтын еріктілер де көп. Украинадағы хайуанаттар бақтарының ішінде Николаев қаласындағысы көбірек зардап шекті деп жатыр. Бүкіл украиндар сол хайуанаттар бағына билет сатып алды. Олар бармайды, бірақ көмек болсын деп, ондаған миллион адам билетті онлайн тәртібімен сатып алған. Міне, Ресей әскері тұрғын үйлерді қоймай, бомбаларының кейбірі хайуанаттар бақтарында қиратқан. Сондықтан соғыстың зардабын адам ғана емес, қамаудағы төрт аяқты хайуандар да тартып отыр. Украина үкіметі хайуандарды барынша сақтап қалуға күш салуда. Ал тарихта соғыс кезінде өз хайуанаттар бақтарындағы қауіпті аңдарды өз үкіметі қырған елдер болды. Себебі бомбалаудың салдарынан торларынан шығып кеткен аңдар қала тұрғындарына ауыз салады деген қауіппен өлтіреді екен. Тордағы өз хайуандарын әдейі өлтіру жағдайлары екінші дүниежүзілік соғыстың кезінде көп болған деп жатыр. Бұған соғыс кезіндегі материалдық жағдайда сырттан бомбалау болғанда тордан шығып кеткен жыртқыштардың азаматтарға зиян тигізуі мүмкін екені де себеп болған. Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде Жапония мен Америкада бір-бірімен жағаласып жатты ғой. 1943 жылы америкалықтар жапондарды жиі әуеден бомбалай бастаған. Сол кезеңде жапондар өздеріндегі хайуанаттар бақтарындағы жыртқыш атаулыны
koymay bärin öltürgen. Sol jıldın 11-ci tamızında aldımen pülderdin közün joydı. Sodan geyin 27 arstan men 14 jılkı aştan öltürildi. Ile şala ayular, jolbarstar, leopardtar, ulu jılandar jene basqa köptegen januarlar türlü tesildermen öltürildi. Birin aştan katırsa, birin uladı nemese atıp közlerin joydı. Januarlardı öltürü bir jıl boyu jalgastı. Мындай жағдай 2-ші дүниежүзілік соғыстың кезінде Германияда, Ұлыбританияда, Ақшта да болды. 1941 жылы немістердің басқыншылығы кезінде солтүстік Ирландияның астанасы Белфаст қаласының хайуанаттар бағының арыстандары, қасқырлары, гиеналары, ақ аюлары әдейі қолдан өлтірілді. Лондонның хайуанаттар бағындағы улы жыландар, кесірткелер, шаяндар жойылды. 1940 жылы сыртынан ешқандай шабуыл қаупі болмағанның өзінде Германияда әр түрлі тағы жануарлардың көзі жойылды. Ал 1944 жылы Германияға әуе шабуылдары жиілегенде ол елдегі хайуанаттар бақтарындағы арыстандар өлтірілді. Жақында Мәскеудің хайуанаттар бағында Сатурн деген қолтырауын өліпті. Жасы 84-тен 85-ке қараған шағында өз ажалымен кеткен. Бұл жай қолтырауын емес, кезінде оны Гитлердің сүйікті жануары болған деген әңгіме бар екен. Сатурн қолтырауын жас кезінде Берлиннің хайуанаттар бағында күтіп бапталған еді. Гитлер барып, жағдайын көріп, кетіп тұратын болған көрінеді. Ал 1943 жылы Берлинді бомбалағанда жатқан жерінің темір қоршауы қирап, өзі қашып шыққан. Сол қашқаннан қашып, жақын маңдағы табиғи өзен көлдердің біріне барып, тұрақтаса керек. Осылай бостандықта 3 жыл жүріпті. Оны 1946 жылы Ұлыбританияның сарбаздары кездейсоқ кезіктіріп, ұстап алған екен. Сөйтіп, бұл қолтырау онда Мәскеуге беріп жіберіпті. 85 жасқа қараған шағында өлген Сатурнның тұқымы Миссисипилік ірі қолтырауындардан еді. Ол Ақштың хайуанаттар бағында 1939 жылы туған болатын. Табиғаттағы еркін қолтырауындар мұнша ұзақ өмір сүрмейтін көрінеді. Кәрілерден тағы бір қолтырауын осы күні Белградтың хайуанаттар бағында өмір сүреді. Оның жасы 80-нен асты. Мәскеу хайуанаттар бағының Сатурнды жоқтауы некролог сияқты болып жарияланды. Сатурн біз үшін тұтас бір дәуір еді. Бұл асыра айтқандық емес, ол жеңіспен бірге келіп, сол жеңістің 75 жылдығын бізбен бірге қарсы алды. Оның жанында тұрып, көзіне қарау әрбіріміз үшін бақыт болатын. Ол біздің көбімізді бала кезімізден көріп келді деп жазылған арнайы хабарламада. Сондай хабарламада Сатурн Гитлердің жануары делінгенімен, оның соғысқа, саясатқа қатысы болмағанында келтірілген. Айтыстарына қарағанда өлген қолтырауын кәрі кезінің өзінде құрыштан жасылған тор қорғанды шайнап тастайтындай қауқарлы болыпты. Өзіне тамақ беретін жұмыскерлерді танитын, тамақты талғап жейтін, жон арқасын шөткілеткенді ұнататын жануар болған екен. Қолтырауын Сатурнның есімін мәңгі есте қалдыру үшін өлігінен тұлып жасап, Дарвин мұражайына қоятын болыпты. Арнайы сіздер үшін анығын айтсақ бағдарламасы. Құрметті көрермендер, YouTube арнамызға жазылып, осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар.